Карантин режимы енгізілгелі жеке меншік такси қызметі саябырсыды. Әйтсе де арнайы таксопарктердің жұмыстары артқан. Дегенмен оларға да қойылатын тиісті талаптар бар. Барлығы карантин режимдерін қатаң сақтауы тиіс. Толығырақ әрпесін тарқатады. Өңірде карантин режимі енгізілгелі қоғамдық көліктер мүлде тоқтатылған. Алайда қараша халыққа қызмет көрсету үшін арнайы такси парктері жұмыс жасауда. Бірақ барлығы қатаң режиммен қызмет көрсетеді. Яғни әр жолаушының арнайы анықтамасы болуы шарт. Егер анықтама болмаған жағдайда такси қызметкері жүргіншіні діттеген жеріне апара алмайды, яғни бас тартады. Себебі төтенше жағдай кезінде тәртіпке бағынып үйде отырған абзал. На данный момент около 300 водителей работают. Біздің такси паркінде бүгінгі таңда 300-ден астам көлік жүргізушісі жұмыс жасайды. Барлық жүргізуші ресми түрде тіркелген. Машиналар күн сайын қатаң бақылаудан өтеді. Яғни дезинфекциялық жұмыстар, медициналық және механикалық бақылаудан өтеді. Бұл жұмыстар әр күн сайын таңғы уақытта жүзеге асырылады. Такси жүргізушісі мен оны шақыртушы адамда анықтама құжаты болуы шарт. Себебі карантин режиміне сәйкес аса қажет болмаған жағдайда үйден шығуға тыйым салынған. Ал такси қызметкерлері болса, көлік жуу орталығына келіп, өз машиналарын толығымен тазарту жұмыстарынан өткізеді. Бұл індеттің алдын алу үшін жүргізілетін шаралар. Жұмысқа келген кезде бетперде, қолғап және антисептикті тексереді. Бұл өте дұрыс. Көлігімнің артында да жолаушыларға антисептик бар. Сосын анықтама барлығы тексерілгеннен соң көлік жуу тұрағына келіп машина дезинфекциядан өтеді. Содан кейін ғана жұмысқа шығамыз. Таксистер таңғы 5-тен түнгі 22:00-ге дейін жұмыс атқарады. Төтенше жағдай кезінде 5 кезекшілік көлік түнгі уақытта жұмыс жасайды. Өйткені тұрғындар арнайы такси қызметінің болуы керектігін алға тартқан. Бақтыныр Бейсенбайқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.